кеш жарық құрметті бүгінгі жиынымызға қосылғандарыңызға көп көп рахмет жиынның тақырыбын өздеріңіз білесіздер ііы белгілі жазушы режиссер жүргенов атындағы өнер академиясының доценті асылбек ихсан мырза бүгін бізге ұлттық белгі ә, семантикасының сахнадағы және әдебиеттегі интерпретация деген тақырыпқа іыы ә, баяндама хабарлама жасамақшы жалпы ұлттық ыы белгінің мемлекеттің ұлттың өміріндегі ерекше рөлі туралы сіздер жақсы білесіздер яғни бір ұлтты басқа ұлттан бір мемлекетті басқа мемлекеттен бірегейлендіріп тұратын ерекшелендіріп тұратын осы ұлттық белгі ұлттық символика деп ыыы есептеледі енді ұлттық белгілердің қалыптасуы бұл ұзақ Ө, тарихи мәдени процесс болып есептеледі және і белгілі бір қалыптасқан ұлттық символика бір ұрпақтан екінші ұрпаққа беріліп отырады кейде билік тарапынан ыыы мәжбүрлеп таңылып отырады кейде бір кездейсоқ түрде немесе ғасырлар бойы қалыптасқан ұлттық белгілер бар оны жақсы білеміз сондықтан тақырып өте қазіргі заманда өте қызықты сияқты осы ұлттық белгінің семантикасы яғни мәндік мағынасын ашу оның және осы әдебиеттегі сахнада ыыы көрінісі қандай екен біз үшін өте қызықты болмақ сондықтан ө, интернетіміз жасап тұрғанда асылбек ихсан сізге сөз берейік видеоңызды қосасыз ба асылбек мынау ма аха видеоңызды қоса қойыңыз так мен кішкентай болып тұрмын ғой мына жерде почему то дұрыс бәрі жақсы бізге нормально көрініп тұрсыз көрініп тұр ма көрініп жақсы айта берсем болад бастай берсем ба болады айта берсеңіз болады тағы да ассалаума алейкум саламатсыздар ма кеш жарық бәріңізге құрметті философ ханымдар мен мырзалар сіздермен онлайн форматта болса да жүздесіп отырғаныма қуаныштымын Ә, бұл мен үшін үлкен құрмет ә, бір нәрсені ескертіп қояйын мынау бронхым ауырып көкжөтел деген бәле қинап тұр сондықтан барынша дыбыс аппаратымды кішкене байқатпауға тырысамын енді проблеманы ә, бұл енді әрине ә, жаңагүлжеке да, өзіңіз айтып кеттіңіз белгінің ә, ауқымы өте кең оның қолдану аясы да өте кең ә, менің сөз қозғағым келіп отырғаны ә, біздің ұлттық санамызға ұлттық дүниетанымымызға тікелей байланысты ә, үлкен бабалардан қалған үлкен ә, мәдени мұра төңірегінде әңгіме айтуға мен тырысайын бұл мәселені мен зерттеп жүргеніме отыз ә, жылға жоқ уақыт болды енді ә, ә, театр үдерісінде формада мазмұнда өнемі үнемі жаңарып жаңғырып түлеп отырады театр ә, бұл енді білесіздер біздің қай елде де мылтықсыз майданның алғы шебінде тұрған өнер ұлттық идеологиямыз да негізі театр арқылы жүргізіледі ұлттық идеологияның мықты болса әрине енді бұл белгіні айтпас тұрын бұл мәселеге қалай келдім ол мәселені мен неге қаузап жүрмін Ө, сондықтан бұл театрмен байланысты болғандықтан біздің қазақстан театрларының ә, ал жағдайы теориялық жағдайы болсын практикалық жағдайы болсын мен аздап бір кішкене информация бере кетейін біз ашыда болса шындық біздің театрларымыз орыс театрының үлгісінде ә, үлгісімен дамып келеді қазіргі кезде ыыы ә, мынау мақталып жүрген режиссурадағы жаңалық деп танылып жүрген ау естіліп жатыр ма естіліп естіл жатыр айта беріңіз айта беріңіз аха да, жаңалық деп жүріп танылып жүрген ә, нәрсенің көбі бұл ә, шет елдің театр эстетикасының кей жағдайда көшірмесі немесе ұрлануы ә, бұл театр ә, фестивальдерінде айтылып жүр таза плагиатство жұмыстар көп енді бұл ә, уақыттың өзінің бір осындай бір, бір талабы шығар ол бара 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 келе екшелетін шығар біздің өзіміздің ұлттық өнеріміз мүмкін саф күйінде Ө, екшеліп шығатын шығар оны уақыт көрсетер енді театр орыс театрының үлгісі дейтінім осы мәселені мен бір жиында көтергенде халық әртісі тұңғышбай жаманқұлов иә дұрыс айтып отырсың асылбек деді біздің қазақ театры қазақша сөйлейтін орыс театры деді Ө, ендіы олған мысалдар көп оған мысалдар көп ө, мысалы мынау біздің белгі пластикамыз болсын ана бір жылдары мен селезнев атындағы хорография училищесіне бір жұмыстармен барып қалсам москвадан келген бір еврей жас қыз балетмейстр балдарға сабақ беріп жатыр екен балеттен сонда қазақтың баласы қазақтың қызының былай қос қолды белінен ұстап еді ана ә, еврей келіншек қыз ба қолынан қағып жіберді сендер қазақтар қыздың беліне жабыспайсыңдар ғой олай неге істейсің деді мен соған таң қалдым а, бұл біздің мына өзіміздің ұлттық көркемді ойлаудан ажырап баратқарымыздың бір белгісі деп ойлаймын бірақ та ә, енді бұл белгілердің әрине бір адам атадан тарағасын жерде жалпы ә, дүниезі дүниежүзі халықтарына ортақта ә, белгілер бар мысалы мен ә, чемпионат анау футболдан болатын чемпионатты қарап отырған кезде жұрттың эмоциясын қарап отырамын ана выход эмоции деген бар ғой қалай қуанады қалай мұңаяды қалай өкінеді сол күнде жаңағы өзінің сүйікті командасына қаппаған ә, гол соғылған кезде сол елдің жанкүйерлері басын ұстап алады дейді бұны біз театрда мысалы осыны көрмей театрдан көрсем мен ойлар едім бұл анау античный ә, грек театрының сол жақта ескірген ә, штампқа айналған белгі қойды. бірақ олай емес екен Ә, енді тағы ә, ә, да мынандай бір нәрсе біздің мына ұлттық кодымызда жатыр ғой белгі ә, баяғыда кітап оқыған кезде айтатын шпионды тергеп отырған әккі тергеушілер оған байқатпай жаңа темекінің шоғын басып алады екен жалаңаш терісіне де, тәніне деп сонда анау ә, ағылшын болып неміс болып басқа болып ойнап отырған шпион баж ете түседі екен ғой өз тілінде байқамай бір сөзді айтып қалады екен значит бұл демек біз қаншама жаһандансақ та ойбай жаһандану басқа ұлттың мәдениеті бізді басып жатыр деп қорықсақ та бұл қандағы бар ә... біздің код бәрібір тығылып жатады екен бұл бір күні оянады екен бұдан қорқатын ештеңе де жоқ мысалы мен неге осыдан бәлен жүз жыл бұрынғы ата бабамның кодын зерттеп жүрмін неге ол менің жүрегіме жылулық сыйлайды неге мен түсінетін адамдармен айтқанда иә бұл біздің белгіміз ғой деп айтады анау болат деген горловик алтайдың әншісі ана бір жылдар жаңа азия дауысына келгенде еділ үйінде әңгімелесіп отырып мен осы знактарды айтып едім жаңаы алтайдың жігіті жатып тұрып масқара мен айтып отыған знактарды көрсете бастады мен таңқалдым бір жағынан менің енді құпиям ғой оны мен сахнаға шығаруым керек қой сонда мен түсіндім мынау түркі халықтарының қаны бір біз жиырма алты ұлтпыз ба этнос соның бұл бәріне ортақ нәрсе екен енді менің енді алдыма қойып отырған баяғыдан бері орындалмай жүрген бұл арман мұрат мақсат жалпы ә, түркі халқына ортақ осындай белгі театрын ашша деген ой бұны мен ә, әбіш кекіл байып, кезінде айттым ол кісі советник болып отырғанда бұны қатты қолдаған қатты қуанған ә, өзбекәлі жәнібеков ағай еді ол кісі деген Айттығы қуанды ол айтты асылбек маған сен екі күн екі жыл уақыт бер деді содан кейін екеуміз жасаймыз деді бірақ енді өкінішке орай жаңағы жаман ауруға шыратты. Айтыс болып кетті сосын халел арғымбаев деген ағамыз болды Қаға, доктор наук ол бір пьесалар көрсеттім арасында белгілер бар ол кісі де осындай нәрсе айтты балам түнгі сен мынаны ашсаң түнгі үште төртте болса да маған звонда мен тұрып келемін деді ғой сонда мен оны анау біздің мына үлкен ә, абыз ақсақалдарымыздың талқысына салып бұл мәселенің шынында да маңызды екеніне көзім жеткенін айтайын деп отырмын енді ә, бұл ой бірінші маған шынын айтқанда ә, москвада ы ә, стажировка жүргенімде сексен жылы кабуки театр келді мхаттың сақынасында, ол театрға ә, барып көру біз театралдар үшін үлкен бір бақыт ә, соны сағат таң ғалытан тұрып көріп барып көрдім ә, бұл атақты кабуки театры ә, бұлардың театры 14 төртінші ғасырдан сол басталады ғой айтып отыған біздің станиславскийлар ә, жоқ қой сонда олардың суми дагава хейсей хангонго деген екі бір новелласын көрдім қысқа қысқа сол ә, екі спектакль менің әлі күнге дейін жарқырап көз алдымда тұр соның ыыы ә, құпиясына таңқаламын ә, құдірет қайда жатыр Ол жапон халқының бұл театр өнеріндегі енді ол әдебиетінде де бар бұлар ешкімге ә, еліктеген деп айтады мынау кімді анау ә, атақты кинорежиссерін айтады бәрібір бұлар өздерінің жапондық мәдениетін әлемге паш білді Ө, содан кейін жапон әдебиетін қызығып оқи бастадым ә, менің ойымша елдің сол елдің халықтың кім екенін білгің келсе оның ертегілерін оқу керек бүкіл ертегі аңыздарын оқыдым діни сенімдерін қарадым Ө, сонда бір қалғаным енді бұлар әлгі қазақтың қаны бір алтайдан шықты деп жүр ғой мүмкін соның бір дәлелі шығар ыыы анау кабабатаның тысяча крыльй журавль деген повестінде ә, жас қыз кәмелетке толмаған шешесінің көңілдесін ұнатып қалады Ө, пәк сезім ол жерде жаман нәрсе жоқ іштей балар ретінде жақсы көреді бір күні шешесі жоқта анау шешесінің көңілдесі келгенде бұл әлгі шай құяды сонда мен таң қалдырғаны ә, 14 төртінші ғасырдағы ә, тостақтарын бұлар жаңағы путлярға ә, салып сақтайды екен ғой соның екі кесені алып анаған шәй құйып отырған кезде өзі кесені қонақтың алдына қойған кезде өзі қып қызыл болып ұялып кетеді кесенің енді ол жерде кабабата ә, жазбайды қандай бояуы түсіғандай болғанын сол кесенің әлгі бояуы арқылы өзінің махаббатын білдіріп қояды ғой ғажап қой ол сонда ішінде жатқан анау подсознаниесінде жатқан нәрсе байқаусызда жаңағы кесенің семантикасы арқылы жария болды тағы бір керемет мысал бұлардың юдж ямамото деген ыыы драматургінің окичи чужеземка деген пьесасын аударып балалармен қойдым дипломға окичи қолжоулық деп аудардым бұл окичи деген керемет сұлу керемет әнші күміс кемей жапонның гейшасы ыы бұл ыыыы мынау он сегізінші ғасырдың аяғы ма екен жапонда Мен жағалауына американың әскери кемелері келіп ә, сонда жаңағы әскери атташы американың жапондарға мынандай талап қояды сендер ана окичи атақты гейшаны мен қойныма келіп салсаңдар мен сенді сонда ғана бейбітшілік болады әйтпесе мен сендерді зеңбірікпен атқылаймын дейді сөйтіп бүкіл жаңағы О ана окичидің туған туысқандары сіңілісі тіпті өзінің жүріп жүрген жігітіне дейін ананы азғырады ғой бізге сондай өмірідің соңына жететіндей алтын береді ә, ана жігітті айтады фамилия береді бұлардың енді кличкасы болады фамилиясы болмайды ғой кедейлердің сонда ең соңында иса деген чиновник келіп ә, әртүрлі мысалдармен ә, жаңағы көндіруге тырысады қызды сонда таңқалғаным бұл біздің қазақтың естіртуі екен қазақ мына қуанышта да қайғыда да ы әлгі тарс еткізіп басна сойыларғандай айтпайды жайлап ис, жайлап адам дайындайды ғой психологияқ жағынан сөйтіп жаңа иса окичиге жаңағы бір қытайдың атақты мысалын келтіреді қыз бен жігіттің отан үшін жан пида болған оған қыз түсіне қоймайды сосын анау басындағы прическасындағы тарағын түсіріп алады да тарағы екіге бөлініп қалады қыздың сонда иса айтады сона тарақты сен желім деп қайтадан басыңа тағар дегенде онда түсінбейді мен қысқартып айтып отырмын соңында үшінші рет айтады егер сен мына қолыңды кесіп алсаң саусағыңды қайта желімдермеедің дегенде қыз бақырып жібереді ол сонда барып түсінеді бұның да өзінің жақсы көріп иса деген адамның бұның да жаңағы жаңағы американың Ә, атташенің қойнына итеріп отырған сонда түсінеді оны айтайын деп отырғаным бұл белгі арқылы өзінің ойын жеткізу белгіні қолдану Үм... енді ә... мен бұл әлгі выгодстың еңбектерін басқаларды айтып ә... мына нені скучно қылмайын оны өздеріңіз білесіздер ә, оларды қарадым былай оқыдым ә, бірақ кейбір выдержкаларын ә, оқиын айтуыма болады ә, сосын ә, бұл туралы атақты Антының артоның еңбектерінде театр и его двойник деген еңбектерінде көп кездеседі ә, ә, қ біз енді ыы мына қазір дауыс тоқтап ғой деймін иә жалпы кішкене интернет жасамай тұрған сияқты дұрыс ыыы қазір қайтадан қосылар шығып кетті ғой иә иә сондай болып қалды ғой деймін мхм дауыс естілмей қалды да одан кейін шығып кетті иәсамаз ма саламатсыздар мен амандаспай сөйлеп жатырмын ғой кешірім өтінемін